Сәлем, достар! Есім Қажымхан, жасым толық 20-да. Тұран Астана университетінің бухгалтер мамандығында бірінші курсын тәмамдадым. Мен болашақ бухгалтермін. Сондықтан қаржы және экономика. Есеп саласында елімізде болып жатқан барлық өзгерістерді бақылап отырамын. Әсіресе, Астана халықаралық қаржы орталығында Қазақстандағы қаржы секторын дамытуда жасап жатқан жұмысына ұдайы көңіл бөлемін. Айта кетерлігі, исламдық қаржыландыру Астана халықаралық қаржы орталығының негізгі секторларының бірі және Қазақстанда енді дамып келе жатқан қаржы жүйесі. Кейінгі кезде осы салаға қызығушылығым артып, өзімнің исламдық банкингтің ерекшеліктері және даму тарихы атты зерттеу жұмысын бастадым. Оған маған Астана халықаралық қаржы орталығының білікті маманы көмектесетін болады. Қазіргі жағдайды ескере отырып, маманмен онлайн байланысқа шығатын боламын. Қазыбек Бауыржанұлы, амансыз ба? Менің исламдық банкингтің ерекшеліктері мен даму тарихы деген тақырыптағы зерттеу жұмысыма көмектесіп, исламдық банк тақырыбына қатысты сұрақтарыма жауап беруге келіскеніңізге рахмет. Сізге рахмет. Осы исламдық қаржыландыру және исламдық қаржыландырудың даму тарихы бойынша қызықтырып білдіріп, осы жобаны жүргізіп жатқаныңызға және өзімнің бар білгенімді сізге айтып, сұрақтарыңызға жауап беріп, жобаны жүргізуде өз үлесімді қосамын деген ойдамын. Қазыбек Бауыржанұлы, исламдық банкингтің ерекшелігі неде? Исламдық қаржыландыру қазіргі халықтардың түсінігі ұғымы бойынша ол пайызсыз банк жүйесі ретінде түсінік жүр. Дегенмен бұл коммерциялық қаржы ұйымы, қаржы жүйесі. Мұнда бір пайда табу үшін, пайда жасау үшін жұмыс атқарылатын қаржылық қызмет түрлері болады. Дегенмен өзінің ерекшеліктеріне байланысты исламдық заң немесе шариғат заңдарына сәйкес жұмыс атқаратын қаржы жүйесі, былай жалпы айтқанда этикалық қаржы жүйесі деп те айтуға болады. Дегенмен кәдімгі дәстүрлі банктер секілді бұл исламдық банктер қаржылық делдалдық қызмет атқарады және ұлттық төлемдер жүйелерін жүргізуде өзінің қызметтерін жүргізеді. Ал дегенмен ол қанша исламдық заңдарға сәйкес өзінің ерекшеліктері бар. Дәстүрлі банкинг жүйесінен қандай айырмашылығы бар? Исламдық қаржыландыру әуелде айтып өткендей, дәстүрлі банктерден, дәстүрлі қаржы жүйесінен айырмашылығы ол ислам заңдарына, шариғат заңдарына сәйкес жұмыс атқарады. Сол себептен өзінің айырмашылықтары бар. Бұл дегеніміз негізгі қағидаттарын айтып өтетін болсақ, ол риба, араб тілі өсімқорлыққа жол жоқ деген сөз. Демек, ақшаны дәстүрлі банктерде ақшаны бір банктен алып, оны екінші тұлғаға, екінші тұтынушыға не пайыз қосып беру, бұл араб тілін исламдық қаржыландыру жүйесінде риба өсімқорлық болып саналады. Бұл экономикада өнімді өндіруге немесе бір өнімді шығаруға экономикалық үлесін қосуы шамалы. Сол себептен бұндай жүйе ол шектеу берілген исламдық қаржыландыруда. Ал екіншісі тәуекелді бөлісу. Жалпы айтқанда риск деп жатамыз ғой. Исламдық қаржыландыруда қаржы беруші және оны тұтынушы қаржыны алғандықтан банк клиентке ақшаны бергендіктен пайызсыз. Бұл жерде ол инвестор ретінде кіреді. Ал құйған ақшаны біргелікте жобаға салады. Бұл жобадан түскен пайданы немесе залалды теңдей бөлісіп, өзара келісім бойынша бөлісіп, осылай жүйені жүргізеді. Ал дәстүрлі банктерде бұл жүйе ақшаны берсе, ол бір белгілі бір пайыз арқылы беріледі. Әрмен қарай ол белгісіз клиент, мысалы клиент ол ақшаны сол көрсеткен бизнес жобаға қолданды ма, әлде басқалай
жараттама, оны белгісіз болып келеді. Сол себептен ислам банктері риски жаңағы тәуекелді бөлсе отырып жұмыс атқарады. Үшіншісін айтатын болса, бұл ғарар деп айтылады. Әдетте алдын ала дайын болмаған өнімді тауарды сатып жатады. Бұл ислам қаржыландыруда шектеу қойылған, мұндайға жол жоқ. Себебі экономикада бұл теріс әсерін береді деп есептейді. Және бұл алдау немесе тәуекелді бөлісу секілді ұғымдарға да қарсы болады. Сол себептен бұл араб тілінде бұл айтқанда ғарар жоқ нәрсені сату деген ұғымдармен беріледі. Сондай-ақ экономиканың белгілі бір бағыттарында қаржыландыруға рұқсат берілмейді. Олар мысалы ойын сауық орталықтары, сонымен қатар алкогольді, темекі, шылым, сонымен қатар доңыз өнеркәсібі дегенде етін өндіру өнеркәсіптері осы салаларда қаржы құю шектеу қойылған. Және де араб тілін айтқан майсер деп айтылатын ол құмар ойындарына қарсы осы құмар ойындармен бірдей бағыттарда салаларда түсетін ақшаларға жұмсау немесе пайдалану шектеу қойылған. Себебі құмар ойындарынан сонымен қатар лотерея секілді бір жеңіл табылатын ақша ол исламда мұсылмандарда қарсы болып саналады. Және бұл исламдық қаржыландыруда сол себептен қаржыландырылмайды. Ал маңыздыларының бірі ол екі тарап жасалынған келісім шарт осы исламдық қаржыландыру саласы бойынша ол толықтай орындалуын талап етеді. Және осы арқасында тәуекелдің азаюы екі жаққа да тиімді болып саналады және тәуекелдің азаюына алып келеді. Сонымен қатар исламдық қаржыландыруда маңызды рөл атқаратын ол келісім шарттың толықтай орындалуы, екі жақтан қойылған келісім шарттың толығымен орындалуы және бұл келісім шарттар ислам шариғаттарына сәйкес бекітілген жасалынған қаржыландыру осы исламдық қаржыландыру жүйесінің инструменттері болып саналады. Қазыбек Бауыржанұлы, исламдық банкингтің келісім шарттары қалай жұмыс жасайды? Бірнеше көп қолданыстағы түрлерін сипаттап өтсеңіз. Исламдық қаржыландыру келісім шарттарының көп қолданыста жүрген айтап өтетін болсақ, мысалы, ол мұрабаха келісім шарты, мысалы, бұл қазіргі саудагерлердің арасында немесе бір өнеркәсіп пен банктің арасындағы жүріп жатқан келісім шарттар. Мұрабаха келісім шарты бір алдын ала тауарды сатып алып, оны үстеме ақысынан алдыңғы бағасына дейін, өзі сатып алынған бағаға дейінгі келесі тұлғаға сатып алушыға сатқанда жүретін келісім шарт. Демек, банк мүлік иесі болып, бір тауарды өзінің клиентіне сатып алып беру мүмкін, немесе өзінің үстеме ақысын қосады. Сол арқылы демек, бұл жерде өнеркәсіп иесі және банк келісім шартта айқын көрсетеді. Қаншадан алып жатыр, қаншадан сатып жатқан бәрін екі жақ нақты көрсетіп, бірін-бірінің жүретін келісім шарт. Екінші мысалға мұндараба келісім шартын айтатын болсақ, мұндараба бұл екі тараптың белгілі бір жобаны мұндараба келісім шарты арқылы жұмыс атқарады. Бір тарап жаңағы араб тілінен мударип деп аталса, қаржы беруші жаңағы банк немесе банкке қаржы депозит алушы, ал екінші тарап болса қаржыны игеруші раб аль-маль деп айтылады. Араб тілінен бұл бір болса екі тарап арасында келісім бойынша жасалынатын келісім шарт. Бір тарап ақша салса, екінші тарап бұл ақшаны игеруге жұмыс жүргізеді. Сонымен қатар
исламдық қаржыландыруда мушарака деген келісім шарты бар. Мұнда екі тарап, немесе бірнеше тарап, бұл жеке тұлға болуы мүмкін, немесе бұл компания болуы мүмкін, бірге қаржыны салып, жұмыс атқарады. Мұнда бір салған салымға байланысты, қапқан пайданы да өзі кеңдей бөліседі. Ал ижара келісіміне айтатын болсақ, бұл халықтың тұтынуы бойынша немесе көптеген жаңа керектерін қамтамасыз етуге көмек беретін қаржы құрылымы, қаржы құралы, қаржыландыру ижара. Мұнда банк мүлік иесі болып, оны өзінің клиентіне активті алып беру мүмкін. Және де үстіне ақысын қосып, жалға беру арқылы, лизинг деп айтамыз қазір, сол лизинг жүйесі ретінде жұмыс атқарады. Дегенмен алдын ала активтің, осы мүліктің сомасын клиентке көрсетіп, өзінің үстінен көретін банктің пайдасын нақты көрсету арқылы және бір белгілі бір мерзім аралығында бөліп төлеу арқылы жүретін қаржы жүйесі. Осындай кең ауқымда таралған қаржы құралдарын және келісімшарттарын айтуға болады. Аздап тарихына шегінсек, исламдық қаржыландыру жүйесі қай елден қашан бастау алды? Даму қарқыны қалай болды? Исламдық қаржыландыру бұл әуелден жүріп келе жатқан қаржы жүйесі деп айтуға болады. Дегенмен бұл сала ретінде салыстырмалы түрде қарағанда 20-шы ғасырдың 60-шы жылдары бастау алып, Мысыр елінің Мидгамар өңірінен алғашқы ислам жинақ банкінің құрылуымен бастау алды. Сонымен қатар бұл 75-ші жылы ислам даму банкі қазіргі ойыс ислам ынтымақтастық ұйымына кіретін 27 мемлекет ортақ бір халықаралық ортақ бір қаржы орталығы ретінде исламдық Даму банкі құрылған 75 жыл, сонымен қатар Дубай Ислам банкі құрылды. Ал 80-ші жылдары Малайзияда хадж қорлары институттар ретінде осы қорларының құрылуы себеп болып, қазіргі таңда Малайзия осы исламдық қаржыландырудың алдыңғы қатарда жүрген мемлекеттердің бірі. Сонымен қатар осы 97-ші жылы Кувейт біріккен банкінің дәстүрлі банк ретінде жұмыс атқаратын, бұл осы ислам даму, ислам инструменттерін, ислам қаржыландыру бойынша жұмыс жасайтын өнімдерін енгізіп, жұмыс жүргізді. Сонымен қатар, осылай қарқында дамып келе жатыр, бұл жасалыстырмалы түрде жас сала деп айтуға болады. Ал сонымен бірге Ұлыбританияда ислам шариғаттарына сәйкес жұмыс атқарады. Ипотека, HSBC банктер ипотека беру арқылы өзінің қазірде әлем бойынша HSBC Амана атты шариғат бөлімінің құрылуына себепкер болды. Сол себепті осы 60-шы және 90-шы жылдар аралығында 20-шы ғасырдың қарқынды дамуға үлес қосқан бір уақыт деуге болады. Тек қана теориялық жүзінде ғана емес, тәжірибелік жүзінде сонымен қатар инструменттердің пайда болып, қаржы құралдарының пайда болып, оларды
сынау және жүргізу, солармен жұмыс жүргізу барысында алған тәжірибелер арқылы бір өзінің бір ерекше орын алады осы уақыт аралығында. Кейінгі кездері исламдық қаржыландыру мұсылман емес елдерде, Европада, Азия экономикасында дамып келеді. Бұның себебін қалай түсіндіресіз? Жалпы қазіргі күні қаржыландырудың бұл түрі қай елдерде жұмыс істейді? Исламдық қаржыландыру бұл діни тұрғыда қарайтын қаржы құралы емес. Тек қана мұсылмандарға тиесілі қаржы жүйесі емес. Бұл баршаға ортақ, барша тұтына алатын қаржы жүйесі. Дегенмен бұл қазіргі таңда мұсылман емес елдерде көптеген алдыңғы қатарда жылжып осы саланы дамытуды өздерінің үлестерін қосуда. Мысалы айтатын болсақ, қаржы құралы сукук, ислам бағалы қағаздар сукук бойынша Ұлыбритания, мұсылман емес, Люксембург, Германия, оңтүстік Африка, Гонконг секілді елдер осы сукук, мемлекеттік сукук шығарды. Сонымен қатар бұл мақсатты мұнда бұл бай мысалы клиенттерді тарту немесе жаңағыдай бай мұсылман елдерінен қаржы тарту, инвестиция тарту арқылы өздеріне заңнамаға өзгерістер енгізіп осы жүйеде жұмыс атқаруда жағдай жасау арқылы қаржы тарту, инвестиция тарту мақсатында жүргізілді. Сонымен қатар Ұлыбританияны айтатын болды, бұл мұсылман емес мемлекет болғанмен қазіргі таңда әлемде алдыңғы қатардағы жоғарғы орында тұрған мемлекет, себебі ислам қаржыландыру саласы бойынша білім беру жағынан бұл алдыңғы қатарда жүр. Сонымен қатар Еуропа елдерінде жоғары білім орталықтарында осы қаржы саласын оқыту бойынша факультеттер немесе білім орталықтары бөлімдері ашылып жатыр. Ал 2015 жылы Германияда түрік диаспорасына арнап Куэйт түрік банкі ашылды. Сонымен қатар Малайзияның клиенттері банктердің 50%-ға жуығы осы Қытай диаспорасында. Себебі олардың есебі бойынша бұл исламдық қаржыландыру тиімді, әрі бағасы жағынан, әрі сапасы жағынан тиімді деп санайды. Дегенмен қазіргі таңда Иран, Пакистан, Судан секілді елдер бұл исламдық қаржыландыруды өздерінің 100%-ды толыққанды исламдық қаржыландыру стандарттары бойынша банктердің бәрі жұмыс атқарады. Ал сол секілді Малайзия, Индонезия, Бруней, Біріккен Араб Әмірліктері, Бахрейн және Сауд Арабиясы секілді елдер бұл исламдық қаржыландыру саласында екі жағын, ал дәстүрлі қаржыландыру жүйесінде барабар дамытып алып жүруде. Қазақстанда исламдық банкинг қай кезден бастап жұмыс істейді және қаржыландырудың үлгісі қандай? Қазақстанда исламдық қаржыландыру біздің тәуелсіздік алған жылдардан бастап бастау алды деп айтуға болады. Дегенмен ТМД елдерінің Орталық Азияда осы қаржыландыруға есік ашқан Қазақстан алғашқы мемлекет және бұның бастауы 1995 жылы
Қазақстан Ислам Даму банкінің мүшесі болып бірігі, сонымен қатар 97 жылы Орталық Азия және тамады елден арасында ең алғаш Қазақстанда осы Ислам Даму банкінің Алматыда кеңсесі ашылу өңірлік. Сонымен қатар бұл Ислам Даму банкі Қазақстанда Ислам қаржыландыру инфрақұрылымын дамытуда үлкен үлес қосуда. Және өзінің техникалық грант, техникалық көмектерін беру арқылы бұл саланы дамытуда үлес қосып жатыр. Қазіргі таңда Ислам Даму банкі Қазақстанға 1.5 миллиард доллардан астам инвестиция қаржы көптеген проекттерге қаржы бөліп қойды. Мұны әрмен қарай жалғастырып жатыр. Сол секілді Қазақстан ТМД елдерінің арасында ең алғашқы болып 2009 жылы заңнамаға өзгеріс енгізіп осы исламдық қаржыландыруды басқару және банкингтердің жұмысы бойынша 2009 жылы заң қабылдаған. 2010 жылы ең алғашқы болып ТМД елдерінің арасында ең алғашқы Біріккен Араб Әмірлігімен бірге Әл-Хиляль банкі ашылды. Және 2012 жылы Қазақстан Даму банкі Малайзия мен Малайзияның ренгитінде 240 миллион ренгит шамасында доллармен 76.6 миллион доллар шамасында сукук бағалы қағаздар ұстамаған қазақстан шығарған. Ал 2013 жылы алғашқы болып ең алғашқы лизинг 36 миллион капиталы 36 миллион доллар болатын лизинг компаниясы ашылды. Сонымен қатар 2017 жылы Заман банк толыққанды Ислам банкіне айналдырылды. Осылайша алғашқы болып осындай жұмыстар жүргізілді. Дегенмен қазіргі таңда Қазақстанда жалпы активтері 59 миллиардтан теңгеден асатын екі Ислам банкі Әл-Хиляль және Заман банктері жұмыс атқаруда, өз қызметтерін жүргізуде. Бұл әрине бұл көлем жалпы банк активтерін көлемін есептегенде бұл аз, 1% төмен ғана құрайды. Жалпы Қазақстанда банк активтерінің 1% төмен құрайды. Дегенмен осыны дамыту және осы Қазақстанда қаржы жүйесінің 2030 тұжырымдамасына сәйкес бұл көрсеткіш 3-5% аралығында болады деген, 2025 жылға қарай 3-5% аралығында болады деген тұжырымдама бар. Бұл көрсеткішке жетуде Астана халықаралық қаржы орталығының алдына қойған мақсаты және талабы бойынша жетеді деген үміттеміз. Қазіргі таңда көптеген жұмыстар жүргізіліп жатыр осы саланы осы дамыту бойынша және осы көрсеткіштерге қол жеткізу мақсатында. Қазыбек Бауыржанұлы, сұхбат бергеніңізге рахмет. Сізге рахмет. Қызығушылық танытып, қызығушылық білдіргеніңізге. Өзіме керек мәліметтерді білдім. Сау болыңыз. Менің Қазыбек Бауыржанұлымен сұхбатта түйгенім, исламдық қаржыландыру атайтып тұрғандай жұмыс жасау жүйесі толық шариғатпен негізделген. Сондықтан шариғатқа қайшы келетін заттармен жұмыс жасауға тыйым салынған. Мысалға, қару-жарақ, темекі, ішімдік, көңіл көтеретін орындар немесе заттар және де пайыз ететін қаржы компаниялармен жұмыс жасауға тыйым салынған екен. Және де осы исламдық қаржыландыру дағдарыс кезінде өзінің тұрақтылығы мен өміршеңдігін көрсетті. Өйткені ол тұрақтылыққа бейімделген, дағдарысқа да бейімделген және де осы әлеуметтік жағдайды көтеруге үлкен үлесін қосады. Осының арқасында өзімнің зерттеуіме үлкен ақпараттар алдым.